打开前路，打开后路，打开导航。AI 视景 A 大四方状，打开蓝牙，打开音乐。 Достар, мынау машинаға қоятын камера. Анау бұрынғысы кішкене болатын ғой, мынау үлкені. Бұның ерекшелігі: дыбыспен команда бере беруге болады. Беті сенсорный, оңға, солға істей береді. Дыбыспен команда берген кезде арт жақты көргіңіз келіп тұр ма, айтасыз, алдыңғы жақты көргіңіз келіп тұр ма, айтасыз, 2ГИС-ті шығарғыңыз келіп тұр ма, айтасыз, музыка естігіңіз келіп тұр ма, айтасыз, болды. Енді бұның мен орысша вариантын қытайлармен сөйлесіп жасатып қойдым. Алам десеңіздер, хабарласыңыздар. Осы сияқты хит тауарларды алып, бизнес жасағыңыз келсе, онда Қытайдың ТикТогына тіркеліп алыңыз. Тіркелу үшін бүгін кеште болатын менің тегін сабағыма қатысыңыз. Ал енді нақты үйренгіңіз келсе, онда комментарийға «Мен үйренем» деп жазсаңыз болды. Және осы видеоны өзіңіздің керек керек деген достарыңызға жіберіңіздер, лайк басыңыздар, өз пікірлеріңізді қалдырыңыз.